Енді баяу жүреміз. Енді шапшаны көреміз. Орнымызға тұрып бастапқы қалыпқа келеміз. Қолын берде, басымызды алдыға екі рет, оңға екі рет, солға екі рет, және артқа екі рет, жаттығы сегіз рет қайталаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Қолдағыға сөзіп қайшаламыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Сағаттың тілінде еліп оңға бір, сағаттың тілінде еліп солға бір. Бір, екі, үш, төр. Бір, екі, үш, төр. Ол сүйетті біздің келесі жаттығымыз қолымызды жоғары көтеріп, аяғымыздың ішімен бөлмені бәрінен айналып шығамыз. Бастайық. Келесі жаттығуымыз. Қолдарымызды дәл осылай жоғары көтеріп, аяқтарымызды табанмен жүреміз. Балалар, біздің жүреміз денемізді көп айырып. Қолымызды жүреміз, аяқтың ұшымен жүреміз. Екі сол жаққа еңкейміз. Жаттығуды менімен бірге қайталап. Бір, оң жаққа еңкейміз. Екі сол жақ. Дидактикалық ойын. Ортаңғы топ. Ойынның атауы кім тез жинайды. Ойынның мақсаты. Көкөністер мен жемістерді ажырата білуге үйрету, ойынға деген қызығушылықтарын арттыру. Балаларға ойын шартын түсіндіру. Себеттің сыртында алма мен қиярдың суреті жапсырылады. Алманың суреті бар себетке жемістер, ал қиярдың суреті бар себетке көкөністер саласындар балалар. Дидактикалық ойын. Ақылды машиналар. Мақсаты – адамдардың жұмыстарын жеңілдету, машиналардың көмегі туралы балалардың білімдерін бекіту. Жүргізілуі – істейтін қызметтеріне қарай машиналарды топтастыруға, аттарын дұрыс атауға үйрету, сөзі қорларын молайту және кеңейту, бульдозер, көтергіш кран, жедел жәрдем, ауыр жүк машинасы, қар тазалайтын машина және тағы да басқа. Ойын конспектісі, екінші күн жартысы. Топ, ересек, тақырыбы, сюжетті күрердік ойын ортасы. Мақсаты, балаларға ортасы жайлы түсінік беру. Олардың үлкендерді сыйлауға, кішіге ізет қылуға, жауапкершілікке тәрбиелеу. Әдептілікке, мейірімділікке, ұқыптылыққа үйрету, үлкенге көмек көрсетуге, кішіге ізет қылуға тәрбиелеу. Ойын барысы. Балалар, бүгін аптаның қай күні? Көңіл күйлеріміз қалай? Дұрыс айтасыңдар. Жұма күні әжелеріміз, апаларымыз үйде шелпек, бауырсақ пісіреді. Балалар, қазір мен сіздермен бір ойын өткіземін. Ойынның аты «Жерде не өседі» деп аталады. Балалар, кінеке, не қайда өседі? Бұл ойын сендердің өсімдіктер жөнінде білімдеріңді бекіту үшін
заттар арасындағы кеңістік байланыстырын анықтау дағдысын дамыту, өсу орнына қарай өсімдіктерді топтастыра білуге үйрету. Қимылдық ойын допқа дейін жеткіз. Ойынның негізгі мақсаты болып, балалардың қимыл қозғалыстарын арттыру, ойынды жарыса ойнау арқылы жылдамдыққа баулу, кезектесіп, ойнау арқылы бір-біріне деген құрметке, сыйластыққа тәрбиелеу. Ойынның негізгі құралдары болып доп және қапшық. Ойынның негізгі шарттары болып, балалар ойынды кезектесіп, үш баладан ойнайды. Үш балаға бір-бірден қап таратылады. Ал олардан 20-30 метрде қашықтықта доп тұрады. Балалар секіріп, сол доптарға жетуі тиіс. Ең бірінші болып жеткен бала жеңімпаз атанады.